Жандос, мынандай чехол, мынау кожаный, мына еще массажный, вот качествосы өте керемет. Ана мойнында жастығымен осындай қарасаң, вот осылар бар. Мен өзіме ұнаған ғой, просто саған көрсетіп жатқаным, ұнаса көр деп. Сем? Тифа, аха. Так, ақшасын сұрау керек. Бәрі бірдей емес дейді. Мен мынаны сұрап едім, бұл әдемі болғасын, матасы жақсы болғасын сұрап едім.